Шымкенттік студенттер ұлттық спорттан бақ сынасты. Қалада студенттер күніне арналған денсаулық зор байлық атты қазақ ұлттық спорт түрлерінен университеттер аралық спартакиада жалауын көтерді. Тартысты доданы тілші әңгімелейді. Бұл жолғы спартакиаданы өткізуді Шымкент университеті мойнына алған білім ордасының ауқымды спорттық шараны өткізуге қауқар жетерлік заманауи спорттық алаң мен жабық залы да бар. Салтанатты шара студенттер сап түзеп әндұран шырқалып Шымкент университетінің ректоры құттықтау тілегін айтты. Артынша командалар арасында жеребе тасталып сайыс басталды. Ұйымдастырушылар ұлттық спортты ұлықтауға басымдық бердік дейді. Қазақтың ұлттық спорт түрлерінен 5 түрінен ұлттық 5 түрінен өтіп отыр. Атап айтсак, ләңгі тебу, арқан тартыс, тоғызқұмалақ және қол күрес гер тасын көтеруден 5 түрінен студенттер арасында жарыс ұйымдастырылып отыр. Бұл спартакиадамыздың басты мақсаты біздің студенттеріміздің студенттер арасында достық қарым-қатынасты нығайту. Бұл жарыс арқасында студенттер бір-бірімен танысу, біздің ұлттық спортты насихаттау барысында үлкен болып жатқан шара деп есептеймін. Мықтылар жеңіске жетсін. Осындай жарыстар арқылы біздің студенттеріміз қаладағымыз 8 вуздан жоғары оқу орнына қатысуда бір-бірімен танысып, пікір алмасуға да үлкен мүмкіндік туады. Спартакиада ләңгі тебуден басталды. Епті жігіттер қорғасында ұршықша үйіріп, аяқ жылдамдығын көрсетті. Қол күресі сайысында көрерменнің делебесін қоздырып, қызу тартысты бәсекеге ұласты. Ал кір тасын көтеруді білекті жігіттер қарымын көрсетті. Айтқандай, студенттер арасында әлемдік жарыстарда топ жарған саңлақтар да бар. Соның бірі 4 дүркін әлем чемпионы Нұрболат Ергешев. Бірінші әлем чемпионатын Латвия қаласында өткен, Баугавпилс қаласында 2018 жылы. Өзде бірінші орын алғам. Одан кейінгісі Сербия қаласында өткен. Сербия қаласында да бірінші орын алғам. Одан кейін барып Будапештте өтті, осы 21-де. Одан алдыңғысы осы Будапештен кейінгісі 21-ден кейінгісі. Уже 2023-те осы Хиба барып келдік Өзбекстанға, Хиба қаласына көнелік. Ояқта да бірінші орын алдым. 8 білім ордасының студенттері қатысқан додада бағы мен бабы келіскен командалар топ жарды. Нәтижесінде командалық есепте 3-ші орынды Мирас университеті спортшылары иемденді. Алаң иесі Шымкент университеті 2-ші орынды жеңіп алды. Ал 1-ші бәйгені Өзбекәлі Жәнібеков атындағы Оңтүстік Қазақстан педагогикалық университетінің студенттері қанжығасына байлады. Кенжехан Дүйсенбұрұлы, Рустем Алмазданабекұлы, жаңалықтар.